иә, айтыңыз. Қаралы үйден тамақ жеуге бола ма? Сізге жеуге болмайтын болса, қандай дәреже бар? Сіз айтыңыз. Айт балапан. Омар халиф айтқан деңіз. Рахмет, Алла разы болсын. Жоқ, мен енді ұмытып қалам қазір мына жерді. Қаралы үйден тамақ жеу мәселесі, бауырлар, ол енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның Жафар ибн Абу Талиб деген немере інісі дүниеден өтеді. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мынау Жафардың үйіне тамақ істеп барыңдар, ол кісілер тамақ істеуге қасіретке бөленіп отыр деген сөзі бар. Сол сияқты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өзінің енді мынау мынандай деп айтылған мен анық емес, енді бірақ қалай айтса анық емес дегенде, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам дүниеден өткен адамның үйінен 3 күнге шейін сол үйден мал шығуына тыйым салды деген хадис бар. Мал шығуынан тыйым салды дегені, яғни сол үйдегі ақша, өйткені мал дүние тоқтатылады, арестте тұрады. Біріншіден мирасқа бөлінеді, қарызға беріледі, қарыз алынады. Яғни сол 3 күн ішінде кім алашағы бар, берешегі бар адамдар, сосын мирастың малы ол. Мысалы дейік, ол сол үйдікі екен деп тұр, бірден жаратып жіберсеңіз, ол ұлынікі болуы мүмкін, ол қызынікі болуы мүмкін, басқа жиенінікі, нағашысынікі болуы мүмкін. Сол мирас бөлінбей, ол жердегі мал под арест тұрады. Ал бірақ енді ағайын туыс, бізде енді қазақылық қой, енді сырттан мал алып келінсе, немесе еншісін алған ұлы қызы сырттан ас берем десе, ол ас желіне береді. Өйткені біз басқа халықтан айырмашылығымыз, бізде бір ағамыз, нағашымыз, ол солтүстікте тұрады, біреу оңтүстікте тұрады, біреу батыс, біреу шығыста тұрады. Ол жақтан енді бір адам ат терлетіп келгеннен кейін бірнеше күн, немесе біз енді орыс емеспіз, ол кешір айналайын, ана гостиницаға барып сол жерін тамақ ішіп сол жерге жата бер дейтін. Жаңағы үйімізді береміз, тамағымызды береміз, өзімізге келген тамақты оған да береміз. Ал бірақ жаңағы көрші қолаң лажы барынша ол жерден тамақ жемегені дұрыс 3 күн ішінде. Оны бірақ енді жоғарыда айтып кеткенімізде, егер ол жердегі ас сол үйдің өзінен берілсе ғана, ал бірақ сырттағы жаңалдегі берілген малдардан жеуге болады. Бұл мәселенің бір жағы ғана. Мәселен екінші жағы, ал егер ол үйдің ағайын туысы ондай болмаса ше, жетім болуы мүмкін ғой. Мысалы, ақша жиналады да, садақа болды ма, міндетті түрде список жазылады да, бәрі ақша алып келеді. Жоқ, егер сол ақша беретін болса, онда оны жей бересіз. Жоқ, ондай. Ол жемеу үшін жаңа себебін айтып кеттім ғой. Желінбесін деген нәрсе бар, бірақ не үшін екендігі де бар да. Яғни сол үйдің тамағы желінбесін деген мақсаттағы сол. Бірақ екінші жағын әдейі айтып отырмын мен, сіз тыңдамадыңыз оны. Екінші жағы бар. Егер ол үйдің ішкімі жоқ болса, болады ғой енді, кейде жетім болуы мүмкін, аға іні екі ақ адам болуы мүмкін, немесе кедей адам болуы мүмкін, сол аға інісінің екеуі, біреу өліп қалып, сондай кездерде, сондай бір ауыртпашылықта, мысалы келген көрші қолаң егер жәрдем бере алмай жатса, немесе үлкен қала болып басқа жақтан сондай бір мәселелер, жәрдем берілмей сондай бір жерлерін болса, тек қана сол үйге келген ағайын туыс, мысалы ұзақтан келген адамдар ғана ас жей алады. Иә, енді иә, әлбетте көпшілік адам көтеріп кетеді ол. Біздің қазекең өз баяғыдан әдет, құдасы қайтыс болса, үйінен бір тышқақ болса да алып барады оның, ол кісінің үйіне. Сол үшін ол мәселені өйтіп қатты не қылмаңыздар. Ол ағайын туыстың малы, ол сырттан келген. Ол жерде бұл қазекең баяғыдан есептеп қойған оны. Мысалы, бұл жерде келгетін ас берілу керектігін, қонақ кегесін, ол жерде бір ел бар екенін білдіру үшін сырт жұрттан мал ақша алып келеді, біреу мал, біреу зат алып келеді. Сол үшін соны пайдалансаңыз, ол жерде пайғамбардың тыйым салған еш нәрсесі жоқ. Осы сұрақ жөнінде де көпшілігіміз енді осы жерде қалып айтып отыр, құдайға шүкіріміз ғой. Барда жағдай бар, жүрген үйлерімізді айтамын да, қайтқан кезде именно сол үйдің өзі шығарып жатады да ақшаны. Ол пока 3 күнге дейін адам жиналады, аяқтағысын күтемін дегенше неше рет қонағасы болады. Анау деген тойдың дастарқан сияқты қазан балау, бірақ сол үйден шығып жатқанбыз, көзіміз жетіп отыр да, жағдай бар ол кісінің да. Сол мәселеде кішкене не болып қалды, түсініксіз болып қалды.
Иә, сол ол мәселе сол үйде қанша жағдай бар болса да ол үйден шықпауы керек. Тек қана ұзақтан қонақ жей алады. Қалай болса да жейді, ұзақтан келген адам жейді. Көрші қолаң ағайын туыс жемейді ол үйден. Әлде бұндай хадис жоқ па? Именно осы қазалы үйден жеген ішіне шоқ болып түседі, ондай хадис жоқ. Арам дегеннен кейін болды ғой ол үйден. Тамақ жеуге пайғамбарымыз Нахан Наби саллаллаху алейхи ва саллям тыйды дейді. Тыйым дегеннен кейін бітті ғой ол.